Сәлем достар, менің есім Қайырбек, мен химия пәні мұғалімін. Қазір біз сіздермен Брэнсет-Лори қышқылдық негіздік теориясымен танысамыз. Алдыңғы сабақта біз Арейнес теориясын қарастырған болатынбыз. Арейнес теориясы бойынша қышқыл дегеніміз бұл су қосылған жағдайда, сулы ортада H+ катионын бөлетін қосылыс, ал негіз дегеніміз бұл су қосылған жағдайда гидроксид анионын бөлетін қосылыс. Яғни Арейнес теориясы бойынша қышқылдар және негіздерде H+ және OH- анион катиондары болуы тиіс. Брэнсет-Лори теориясында кішкене өзгешелік бар. Бұл теория бойынша қышқыл бізде протон доноры. Ал негіз протон акцепторы. Донор дегеніміз сутекті, яғни протонды беретін бөлшек, ал акцептор дегеніміз протонды сутекті қабылдайтын бөлшек. Мысал ретінде жазып көрейік. H хлор. Егер де біз бұны қышқыл деп алатын болсақ, H+ сулы орта плюс хлор- сулы ортада, яғни H хлор бізде Брэнсет-Лори бойынша қышқыл болып табылады. Себебі ол H хлор қосылысы нәтижесінде протонды мында протонды беріп жатыр, яғни донор болып жатыр протонды. Ал негізге бір мысал жазатын болсақ, аммиакқа егер де H+ қосылатын болса, сутек катионы сулы ортада бізде нәтижесінде аммоний катионы пайда болады. Яғни бұнда біз аммиакты негіз деп ала аламыз. Себебі ол протон акцепторы болып қызмет атқарып жатыр. Протонды қосып алды және NH4+, яғни аммоний ионын түзді. Яғни Брэнсет-Лори теориясы бойынша бізде H хлор қышқыл бола алады екен және NH3 негіз бола алады екен. Егер де біз NH3-ті Арейнес теориясы бойынша салыстыратын болсақ, Арейнес теориясы бойынша NH3 бізде негіздік қасиет көрсете алмайды, себебі мұнда OH жоқ. Сондықтан да кейбір теориялар бойынша бізде өз шектеулер болады. Басқа теориялар, мысалға Брэнсет-Лори теориясы, кішкене қышқылдар мен негіздерді кең ауқымды ала алады екен. Сонымен қатар, Брэнсет-Лори теориясы бойынша олар қосарланған жұп механизмін ұсынған. Қосарланған жұп. Бұның механизмін сызатын болсақ, мәселен, HA, яғни қышқыл, қышқыл, яғни сутектен тұрады және қышқыл қалдығынан тұрады, А дегеніміз, оған негіз қосылатын болса, бізде негіз қай кезде негіз болып табылады? Егер де ол сутекті өзіне қосып алса, сутек катион, иә, сутек катионы қосылса, негізге ол BH+ механизм бойынша өзгереді. Және HA, яғни сутек катионынан айырылды, не қалады мында? A- қалды. Осы механизмде, яғни бізде мына HA бізде қышқыл болып тұр. Себебі Брэнсет-Лори теориясы бойынша ол протонның доноры, протонды берді B негізге. Ал B бізде негіз болып тұр, себебі ол протонды қабылдады, акцептор қосып алды мында нәтижесінде. Ал енді қосарланған жұп дегеніміз, бұнда HA мен A- мына жақта негіз болып табылады. Не себепті негіз? Егер де мына қайтымды процесті біз ескеретін болсақ, A- сол жаққа қарай ығысатын болса, кері ығысатын болса, бұл H-ға айналады. Яғни не қылады? H-ға айналу үшін ол протонды қосып алды. Протонды қабылдаушы бұл бізде протон акцепторы негіз болып табылады екен. Ал B бізде негіз BH+ пен қосарланған жұп түзеді екен. Яғни BH+ кері бағытта ығысатын болған кезде BH+ B-ға айналғанда H+-ын берді, протонның донор болып табылды, бұл қышқыл болады екен. Сонда реакция бізде екі бағытта жүретін болатын болса, Брэнсет-Лори теориясы бойынша қосарланған жұптар пайда болады. Бірінші қосарланған жұп бұл HA және A-. Онда HA бізде қышқыл,
A минус бізде негіз. Екінші қосарланған жұп бізде B және BH плюс. Бұнда B бізде негіз болады, себебі ол протонның доноры тура бағытта, ал BH плюс бізде қышқыл болады, себебі ол кері бағытта протонның доноры болады екен. Сонымен, мына екінші қосарланған жұпта B бізде негіз, себебі ол протонның акцепторы, тура бағытта H плюсті қосып алды, ал кері бағытта BH плюс бізде қышқыл болады, себебі кері бағытта ол сутекті береді, протонды береді, протонның доноры. Ол бізде Брэнсон-Лоури теориясы бойынша қышқыл болып табылады екен. Қазір осыған сәйкес бір мысал жазып көретін болсақ. Ацетат ион плюс су. Жүді сірке қышқылы OH плюс OH минус. Осында біз қосарланған жұптарды тауып, қайсысы қышқыл, қайсысы негіз екен анықтайық. CH3CO минус. Тура бағытта, егер де бұл қайтымды реакция, тура бағытта бізде CH3COH-қа айналды. Яғни қандай өзгеріс болды? Мына қосылыс бізде H-ты қосып алды. Акцептор болды. Яғни бұл негіз болып табылады екен. Ол кіммен қосарланып жұптасады? Мына сірке қышқылымен. Екеуі бір жұп. Сонда бұл жұпта CH3COO- негіз болып табылады. Ал CH3COH бізде қышқыл болып табылады. Негіз және қышқыл. Екінші жұпты анықтайық. Бұнда су бар және гидроксид ион бар. Су тура бағытта гидроксидке айналу үшін қандай өзгеріске ұшырады? Әрине, ол сутек катионын бөлді, берді. H плюсті берді, яғни протонның доноры, бұнда бұл қышқыл болып табылады екен. Қышқыл. Ал OH минус бізде кері бағытқа жүретін кезде ол H плюсті қосып алады. Яғни протонды акцептор жасайды, акцепт жасайды, негіз болып табылады екен. Сонда екінші қосарланған жұпты біз H2O және OH минус деп көрсетеміз. Бұндағы H2O бізде қышқыл және OH минус негіз болып табылады. Сонымен, құрметті оқушылар, біз Брэнсон-Лоури теориясы бойынша қышқылды және негізді протон доноры және протон акцепторы деп қабылдайды екеміз. Сонымен қатар қайтымды реакцияларда қосарланған жұптарды анықтау арқылы біз тура бағыттағы қышқыл мен негіздерді және кері бағыттағы қышқыл мен негіздерді анықтай аламыз. Брэнсон-Лоури теориясының Арениустан артықшылығы кейбір қосылыстар, мысалға су сияқты, аммиак сияқты, бұларды да қышқыл негіз деп атауға болады екен. Осымен бүгінгі тақырыбымыз аяқталды. Сұрақтарыңыз болса, комментарийге жазыңыздар. Мен де түрде жауап беремін. Сау болыңыздар.